Былтыр шомылу маусымында 9 адам каза болды. Оның 4-ті кәмелет жасқа толмаған бала. Барлық жазатайым оқиғалар суға түсуге тыйым салынған жерлерде орын алған. Мұндай деректердің алдын алу үшін қандай шаралар қолға алынып жатыр? Жағажайлар жазғы маусымға дайын ба? Әріптесім Салтанат Сәрсенбайқызы біліп көрді. Санаулы күндерден кейін шомылу маусымы ашылады. Маусымның уақытынан бұрын ашылуы ауа райына да байланысты. Төтенше жағдайлар қызметінің құтқару бөлімшелері жазғы маусымға дайындық жұмыстарын күшейткен. Қазіргі уақытта жағалау маңында су асты құмдары тазаланып жатыр. Су айдындарында төтенше жағдайлардың алдын алу мақсатында үгіт-насихат жұмыстары жүргізілген. 596 бала суға жүзу дағдыларына оқытылды. Биыл 12 жаңа жағажай ашылады. Оның 5-і коммуналдық, қалғаны жеке. Департаменттің құтқарушыларымен, қалалар мен аудандарда 19 әкімдігінің 97 өтінімі бойынша су айдындарын тексеру және жағажайларды құруға жарамдылығы және маусымдық құтқару бекеттерін ашуға ашу бойынша жұмыстар жүргізілуде. Қазіргі таңда 5 өңірдің 25 су айдындары зерттелді. Шомылу маусымы 1-ші маусымнан 31-ші тамызға дейін жалғасады. Оған дейін барлық жағажайда қажетті құрал-жабдықтармен толығады. Өңірде суға түсуге тыйым салынған 300-ден аса жерге белгі орнатылады. Тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз ететін құтқарушылар да алдағы маусымға сақадай сай. Салтанат Сәрсенбайқызы, Жүрсін Өмірзақ, Темірлан Сәлемов, Көкше, ақпарат.